Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Онлайн режиміндегі сабағымызды бастаймыз. Ұйым экономикасы пәні бүгінгі болатын тақырып кәсіпкерлік және оның негізгі қызметтері. Мен көріп отырмын. Бүгінгі сабақта бізде қатысып отыр неше студент? 10 шақты адам қатысып отыр. Жарай, жақсы. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Өткен тақырыпқа байланысты бірнеше сұрақ қоямын. Бұл сұрақ бойынша жауап береміз. Яғни бұл сұрақты кезектетіп жауап береміз. Кәсіпорын дегеніміз не? Қолымызды көтереміз. Кім жауапты біледі, сол кісі қолын көтереді. Кәсіпорын дегеніміз не? Өз ойларыңыз жалпы қалай түсінесіңіз кәсіпорын деген? Бұл өткен тақырыпта, өткен сабақта болған тақырып, яғни кәсіпорын дегеніміз не? Боғама апай айтты. Қолымызды көтереміз. Кәсіпорын белгілі кәсіпорын дейтін ол бір өнім өндіретін немесе халыққа қызмет көрсететін мекеме тұлға деген. Жарайды, дұрыс жауабын тексерейік. Кәсіпорын дегеніміз белгілі бір өнім өндіретін немесе халыққа қызмет көрсететін тұлға. Дұрыс па? Иә, дұрыс. Жарайды, екінші сұрақ. Кәсіпорынның құрылуының негізгі мақсаты қандай? Кәсіпорынның құрылуының негізгі мақсаты қандай? Жауап берсем болады ма? Жақсы, Айлана. Аз шығын жасап, көп пайда табу. Кәсіпорын құрылу негізгі мақсаты. Жақсы, тексеріп көрейік. Кәсіпорында белгілі бір өндіріс өнімін шығару үшін, не болмаса жұмыс атқару үшін әртүрлі қызметтер көрсетулер арқылы қоғамның қажеттілігін қанағаттандырады және оның басты мақсаты пайда табу. Сол мақсатта құрылады. Жарайды, жауабын қабылданды. Келесі сұрақ. Кәсіпорын қызметінің негізгі факторлары. Кәсіпорынның бірнеше факторлары бар да, факторлары. Біріншісі жер. Қолымызды көтереміз. Мара. Біріншісі жер, екіншісі жұмыс күші, үшінші еңбек заты және де еңбек құралдары, содан кейін капитал және де кәсіпкерлік. Жарайды, жауабын тексерейік. Кәсіпорын қызметінің негізгі 5 факторы бар екен. Ол жер, жұмыс күші, еңбек заты және еңбек құралдары, кәсіпкерлік және соңғысы капитал. Өте дұрыс. Жақсы, жарайды. Келесі сұрақ. Кәсіпорынның нарықтық экономикадағы негізгі мақсаты неде? Негізгі мақсаты. Кімде жауап дайын? Негізгі мақсаты. Тесте жауап береміз. Уақыт өтіп жатыр. Кім біледі? Кәсіпорынның нарықтық экономикадағы негізгі мақсаты. Боғама апай. Жақсы. Айта ғой. Ол негізгі мақсаты жалпы осы нарықтағы басқа өнімдермен бәсекелесуге шамасы жететін өнім шығару және аз шығын шығарып, көп пайда табу деген сияқты. Өте дұрыс. Жауабын тексерейік. Яғни кәсіпорынның нарықтық экономикадағы негізгі мақсаты бәсекеге қабілетті өнім шығару арқылы неғұрлым көп пайда табу және жоғары пайда табу негізінде сұранысқа ие, бәсекелесуге қабілетті бар өнім шығару. Осы орайда бәсеке дегеніміз не? Кім қалай түсінеді? Сұрақ туып отыр. Мысалы, бір өнім өндіретін компаниямен екінші компанияның бір-бірімен, яғни өзінің тауарының сапасына, оның шығарылу, яғни адамдарға тиімді болуына және пайдалы болуына бір-бірінен озу бәсекелестікте. Яғни екі компания екеуі жарысады ма? Жарысады. Екеуінің сайысқа түсуі деп айтуға. Мысалы, қалай қоямыз? Екеуі бір товар шығарды делік. Қалай? Екеуі сапасы бойынша жарысады ғой, мысалы, қайсысы типі сапасына байланысты. Не істейді тауардың құнын? Біреуі артады, біреуі жоғары болады. Біреуі жоғары қояды, біреуі төмен қояды. Кімнің тауары тез өтеді сол уақытта? Ең төмендікі өтеді, деген жоғарыныкі сапасы жақсы болады, ал төмендікі аз. Сөйтіп ол өзіне не жинайды? бәсекелес.
клиент жинайды. өзіне. Клиент жинайды. Жақсы, жарайды. Келесі сұрақ. Қазақстанда кәсіпорын түрлерін атаңыз. Жекеменшік. Кез келген кәсіпорын құру үшін, яғни оның бәрі заңға бағынады, иә? Қарапайым біздің оқу орны қандай кәсіпорынға жатады? Мемлекеттік меншіктегі Мемлекеттік меншіктегі, жеке меншікті болады. жеке меншіктегі және үшіншісі Кәсіпорындық. аралас меншіктегі кәсіпорындар. Аралас. Міне жауабы. Қазақстанда меншік туралы заңға байланысты мемлекеттік меншіктегі, жеке меншіктегі және аралас меншіктегі кәсіпорындар болады екен. Жақсы, өте жақсы. Бүгінгі жаңа тақырыбымызды бастамас бұрын мен сіздерге видео ұсынамын. Сол видеоны оқып, біздің тақырыпты ашуларыңыз тиіс. Видеоны тыңдап шығамыз. Содан кейін бүгінгі тақырыбымыз сіздің не туралы болатынын айтып бересіздер. Өздеріңіз тақырыпқа ат қоясыздар. Кетті, тыңдаймыз. Деме естіліп жатқан жоқ. Бүгінгі жаңа тақырыбымыз біздің дәптерлерімізді алып жазып аламыз. Кәсіпкерлік қызметтің мәні және негізгі ерекшеліктері. Тақырыпты жазып алайық. Кәсіпкерлік қызметінің мәні және негізгі ерекшеліктері. Кәсіпкерлік дегенді қалай түсінесіңдер жалпы? Естулерің бар ма? Кім қалай түсінеді кәсіпкерлікті? Кәсіпкерліктің бірнеше түрлері бар. Бірінші ең алдымен анықтама беріп кетеміз. Содан кейін барып түрлеріне тоқталамыз. Кәсіпкерлік дегеніміз адамдар мен олардың құрған, яғни бір шаруашылық дербес қызметі болып табылады. Жақсы, Марал. Тағы да кімде қандай жауап бар? Кәсіпкерлік. Кімде қандай жауап бар? Кәсіпкерлік. Кәсіпкер деген кім? Бизнеспен айналысатын адам мысалы. Бизнесмен. Заман талабына байланысты осы кәсіпкерлікті қолдап жатыр мемлекет тарапынан. Көптеген жеңілдіктер жасалып жатыр. Көптеген бағдарламалар ашылып жатыр. Жастарды қолдау мақсатында. Кез келген өзінің бір бизнесін ашатын болса, кәсіпкерлікпен айналысқың келсең, үкімет тарапынан көптеген қолдаулар бар. Соған байланысты кәсіпкерлік дегеніміз не? Өзінің жеке бизнес тауарларын немесе өзінің жеке басына, яғни компания ашу, көптеген кәсіпкерліктің түрлері бар. Сондай. Түрлеріне бармастан бұрын анықтама беріп кетейік дұрыстап. Яғни кәсіпкер дегеніміз кім? Кәсіпкер өзінің жеке бизнесін ашқан адам. Яғни өзінің белгілі бір ісімен шұғылданатын адам, иә? Солай ма? Иә. Жарайды. Осы нарықтық қатынастарда көптеген адамдардың өз ісіне деген, өзіне ұнайтын іспен шұғылданатын адамдардың меншіктері арта түсті. Яғни ол осының ерекшеліктеріне келе, осы қызметтің түрлеріне байланысты, осындай қызметтің түрлері осындай халыққа қызмет көрсету мақсатында кәсіпкерліктің бірнеше түрі пайда болды. Яғни адамдар өзіне пайда табу мақсатында өзінің бір сүйікті қызметімен айналысу. Осы орайда дәптерлерімізге жазып аламыз. Кәсіпкерлік дегеніміз не? Анықтамасын толығымен. Кәсіпкерлік дегеніміз бұл адамдар мен олар құрған бірлестіктердің белсенді дербес шаруашылық қызметі. Кәсіпкерлік дегеніміз, яғни адамдар мен олардың құрған бірлестіктердің белсенді дербес шаруашылық қызметі. Осының көмегімен адамдар тәуекелге барады. Сол тәуекелге барып, жауапкершіліктерін сақтай отырып, пайда табу көзін іздейді. Солай ма? Иә. Бұлардың барлығы шығармашылық күш-жігерді жүзеге асыру мақсатында экономикалық және ұйымдастыру ісінде тапқырлыққа, жаңашылдыққа байланысты болады. Тапқырлыққа дегенді қалай түсінеміз? Яғни кез келген адам өзінің бір идеясына келеді, сол идея арқылы өзінің бір кәсібін ашады екен.
сол кәсібін ашып отырып өзіне пайда түсіреді. Яғни ол кез келген адам тектен тек ашпайды ғой. Кәсіпкерлікке айналысу үшін бір идея болады, сол идеяны ары қарай жүзеге асырады. Оның түп мәнінде бизнесі жүріп кеткен жағдайда пайда көреді одан, тәуекелге барып тұр, кейбір жағдайда одан ұтылып та жатады, бірақ та осындай кәсіпкерлікпен шұғылданып адамдар пайдасын көріп отыр. Өзінің кәсібіңді ашу үшін ең алдымен не керек бізге? ең жақсы спонсор керек қой. Ақша, қаржы. Бірінші жоба керек. Содан кейін Өте оған дұрыс. бизнес-план. Бизнес жоба керек, иә, дұрыс. Бизнес жобаны банағы көрсету арқылы, яғни банағы даму қолдау үшін, яғни жобаңды көрсетіп, соны қорғап шығып, содан кейін саған, если жоба дұрыс болса, бәрі нақты орындалса, саған несие беріп, соны алға қарай бастыруға болады. Жылжытуға болады алға қарай. Дұрыс. Республикасында кәсіпкерлік қызметінің субъектісі болып кімдер табыла алады? Яғни ол Қазақстанның азаматтары, шетел мемлекетінің азаматтары және кәсіпкерлер ұжымы. Дәптерлерімізге жазып алайық. Қазақстан Республикасында кәсіпкерлік қызметінің субъектілері болып мыналар табылады. Жаздық па? Жалпы осы кәсіпкердің мәртебесі заңды және заңды тұлғалар мемлекеттік тіркеуден өткеннен кейін ғана өзінің күшіне енеді екен. Кез келген кәсіпкердің құқығы, міндеті, жауапкершілігі, кепілдіктері ұлттық заңдармен реттеледі. Жазып дәптерімізді түсіріп отырамыз. Яғни жалпы кәсіпкер тауар өндіреді, содан кейін оны не істейді? Сатады. Содан кейін оны сатады. Жазып алайық дәптер. Жаздық па? Кәсіпкерлер тауар өндіреді, содан кейін барып оларды сатады. Осыған орай кәсіпкерліктің бірнеше түрі бар екен. Яғни олар өндірістік, кәсіпкерліктің түрлері өндірістік, коммерциялық және қаржылық. Жазып алайық. Жаздық па түрлерін? Өндірістік, коммерциялық және қаржылық. Өндірістік кәсіпкерлік дегеніміз, анықтамасын жазып алайық. Өндірістік кәсіпкерлік дегеніміз бұл тұтынушылардың кейіннен сатып алуына тиісті өнім өндіру, жұмыстар жүргізу және қызмет көрсету, жинау, өңдеу, ақпарат беру, рухани құндылықтар жасау және тағы да басқаларға бағытталған қызметтер екен. Жазып алайық анықтамасын толығымен. Келесі кәсіпкерліктің түрі коммерциялық кәсіпкерлік. Жазып алайық. Коммерциялық кәсіпкерлік дегеніміз бұл қызмет түрін сипаттайтын, оны мазмұнының мәнін айқындайтын тауар, ақша қатынастары, тауар айырбастау операциялар жатады. Жазып алайық дәптерге. Жаздық па? Коммерциялық кәсіпкерлік. Келесі түрі қаржылық кәсіпкерлік. Қаржылық кәсіпкерлік дегеніміз бұл коммерциялық кәсіпкерліктің бір түрі. Солай болғандықтан оның сатып алу, сату объектісі айырмашылығы тауар болып есептеледі. Яғни оған жатады ақша, валюта және құнды қағаздар.
жазып аламыз. Жазамыз дәптерге. Жаздық па? Иә. Иә. Сонымен кәсіпкерлік дегеніміз не болды? Бүгінгі сабақты қорытындыласақ. Айта ғой, Адамдар мен олардың құрған бірлестіктердің белсенді дербес шаруашылықтарының қызметі. Жақсы. Тағы да кімде қандай жауап бар? Оның көмегімен адамдар тәуекелге бел буып. Иә, Айлана. Оның көмегімен адамдар тәуекелге бел буып, мүмкіндік жауапкершілікті сақтай отырып, пайда табады. Дұрыс. Ең басты мақсаты аз шығын жұмсап, көп пайда пайда табу. Жарайды, жақсы. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Үй тапсырмасы ретінде мен сіздерге Classroom бағдарламасына тест нұсқаларын беремін. Сол тестқа жауап беріп, мен сіздерді бағалаймын. Және сол Classroom бағдарламасына маған жазасыңдар. Мен кәсіпкер болсам деген тақырыпқа эссе дайындаймыз. Сол эссені жазып жібересіздер. Түсінікті ма? Жақсы. Түсінікті ғой, яғни үй тапсырмасы ретінде тест орындаймыз және мен кәсіпкер болсам деген тақырыпқа эссе жазамыз. Эссе. Бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Келесі көріскенше. Сау болыңыз.